ассалаумағалейкум құрметті көрермендер күнделікті ас суымыздың қолданып жүрген тұрмыстық заттарымыздың қайсысы халал қайсысы харам екенін білеміз бе халал стандарты тауарды пайдаланудың артықшылығы қандай бүгінгі астана онлайн бағдарламасында осы мәселені қаузап көрмекпіз студия мейманы марат ағыбайұлы сәрсенбаев келіп отыр қош келіпсіз хабарымызды бастамас бұрын осы бағдарламаға байланысты түсірілген бейнетаспамыз бар сол бейнетаспамызды көріп алып ары қарай әңгімені жалғастырсақ деп отырмын халал сөзінің астарында адал таза өнім деген ұғым жатыр алайда өнім өндірушілердің бұл тұрғыда ұстанымы екіұдай қайсысы бірі халал стандарт арқылы тауарына кепілдеме алғысы келсе кейбірі тауар атауына ислам шартымен байланыстыруды қоймайды тұтынушылардың да айтары бар сатып алушылар көбінесе халал стандарттауға жататын я жатпайтын тауар түрлері мен қызмет түрлеріне қатысты уәж айтады осыдан бірнеше жыл бұрын әлемдік нарыққа бейімделу және адал таза өнімді насихаттау тұтыну мақсатымен еліміз халал стандартқа көшті бұл жүйеге көшпес бұрын малайзия мемлекетінің тәжірибесі жан жақты зерттелген болатын нәтижесінде осы елдің мың бес жүз адал ас атты стандарты бізге енгізіліп бекітілді қазір мемлекетімізде халал өнімдерді реттейтін халал стандарты технологиялық комитеті жұмыс істейді тмд аумағында алғашқы техникалық комитет құрған және оны талапқа сай ережемен бекіткен қазақстан республикасы халал өнімдерге деген сұраныс күннен күнге артып келеді адал өнімдері бүгінде тек имандылыққа бет бұрған діндарлардың ғана емес тұтастай таза өнімді тұтыну мен сауаттылыққа ден қойғандардың да тұрақты тағамына айналды мына әңгімемізді бастамас бұрын жалпы бізде мына алкоголь мен шошқа майы қосқан тауарларды ғана халалға жатпайды деп айтқанымыз дұрыс па жоқ әлде одан да басқа халалға жатпайтын дүниелер бар ма бұның негізгі өнімдердің қайсысы халал сертификатқа жатады қайсысы халал сертификатқа жатпайды бұның шешетін өз әлемдік жүйе бар бұл әлгі фих жүйесінің академиясы бар әлемде мынау ислам конференция ұйымы бойынша осындай мынау жидда қаласында ә, бірнеше жылда бір рет әлемнің барлық осы мынау ғылыми ғалымдары жиналып қандай өнімдер сертификатталуға жатады қандай өнімдер сертификат алуға жатпайтыны туралы жазады mm -hmm. соның ішінде бұл енді ә, тек қана мынау жалғыз ә, шошқа өнімдерін емес шошқа ол негізінен расында да бұл мынау нәжәс дейді таза емес заттар соның ауырына шошқа мен ет жатады да орташасынан өлексе бауыздау қан ә, алкоголь наркотика сияқты өнімдер жатады осылардың бәрін кімге өткізу мәселесінде бұл енді халал жүйесі тек қана бұл тамақ өнеркәсібімен шектелмейді негізінен тамақ өнеркәсібі бір жүйе екіншісі мынау қызмет көрсету жүйесі одан кейін мынау жеңіл өнеркәсіп одан кейінгі мынау ыы фармация парфюмерия косметика клиника одан басқа мынау бі білім саласында мынау балабақшалар оқу орындары банк жүйесінде мынау әлгі халял банк жүйесі ө, рибасыз мынау пайызсыз банк жүйесі ө, сақтандыру жүйесі сосын логистика жүйесі мынау оларды тарату жүйесі сақтау жүйесі сияқты бұл бірнеше бірнеше жүйеге бөлінеді сондықтан сол бұл енді өзінің ғылымы бар өзінің мемлекеттік әлемдік стандарттары бар біздің мемлекетте бұдан біз бұл көштен қалған жоқпыз мемлекетімізде екі мемлекеттік стандарт бар мына халәл шұжықтар шығару өнімі мынау стандарт қазақстан республикасының стандарты он бес он үш халәл пісірілген шұжықтар жалпы шарттамалар деген сосын мынау туристік экскурсиялық қызмет көрсету жүйесі қонақ үйлер классификация деген кімен он алты отыз жеті деген стандарт бар сосын малайзиялық стандарт 1500 бес деген стандарт бар сонда тамақ өнімдерін қалай жасау өндіру өңдеу оларды қалай сақтау қалай тарату мәселелерінің жүйесінің стандарты бар онда мемлекет бекіткен сол екі жылдан бері қарай осы жүйе ал енді одан басқа әлемде бірнеше қазір мынау әлемдік осы халял жүйесін ә, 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 аккредитация жасап оны жұмысын жүргізуге басшылық жасайтын органдар бар сол мынау ә, ифи альянс дейді мынау no, халал ә, сертификаттайтын органдардың альянсы дейді Ойық жүйесімен малайзия мемлекеті бірігіп құрып осы жүйеден қазір мемлекетті, он мемлекеттің жүйесінде органдар бар сол осы халықаралық сертификат бередін соның бірі біз-біз. Ә, онлайн астана бағдарламасына сізді шақырып отырған себебіміздің өзі де біздің ә, елордамыз астанамыздағы жалпы осы халал мәселесі қалай ә, жүріп жатыр ә, елордамызда осы мәселе өз жөнін тапқан ба осы таза жүрсек таза тамақ ішсек таза ауа жұтсақ біздің азаматтарымыз да ұзақ жасайтыны белгілі ғой әр семья өзінің әкесін сыйласа халық өзінің патшасын сыйласасе әр уақытта құт береке болады ғой елбасының өзінің айтқан сөзі бар мынау халял нағыз экологиялық таза өнімдер деп мынау халәл дейміз ал енді біздің ата бабамыздан өзі бұрын әл коммунистік заманда бізді діннен де басқадан да бүйтіп алыстатқан замандардың өзінде адал адал ас адал тағам адал жігіт адал қыз адал ел адал, адал отан деген сөздер ол әр уақытта адал, адал азамат деген. Ә, адал азамат ә, ол жігіт туралы үйтеп айтпа ол адал жігіт ол адал азамат бұл адал қыз қалайша сен ол адал келін оған осында жала жауып отырсың деген әңгімелер әр уақытта біз адалдық деген ең бір тазалық қасиетпен байланысты ал сол адалыңызды ол арабтың сөзі бізге қазаққа халал адал болып кірген харам арам болып деп, деп кіргізілген сондықтан сол заманда ешқандай өзгеріссіз сол қалпында дамып келе жатқан дүние де сосын енді әртүрлі мемлекеттің әлемнің даму жүйесіріне байланысты біраз өзгерістер болды коммунизм кезеңінде біз енді мынау қанша дегенмен біраз басқа ұлтпен басқа мәдениетпен өте араласып кеттік сол кезде біздің енді өнім өнім тамаған тағамдарымыз өзгерді бұрын біз ана малды жылқы қой сиырды бисмилляаллах акбар деп түйені сойып сосын оның өз жейтін шөбі таза еді сосын соған қарап оның адалдығына қарадық ал енді қазір өнімдер шығарылады ол өнімдердің құрамында мысалы солнаныңызда құрамына қандай мысалы қоспалар қосылады сол шығарып жатқан шұжық өнімдерінде қандай қоспалар қосылады сол кондитер өнімдерінде қандай қоспалар қосылады сол әлгі ішіп жатқан суымызға қандай қандай ароматизатор не нәрсе қоспалар қосылады не нәрсеге не қосылып жатыр осының бәріне қарамасақ болмайтын болды мың бұл енді көрдіңіз сонда халал өзі ғылым бұл өзі мәдениет былай келгенде мәдениетке де да, бұл өзі тематикаға бүгінгі өзі түп орыме келіп тұра иә білімге де ғылымға да yeah, мәдениетке білі де да, нәрсе да, сай нәрсе себебі yeah, біздің расында да адалдығымыз ана ана жолы бір кімді оқып отырсам мына қанжығалы бөгенбай қаракерей қабанбай шақшақұлы жәнібектер туралы айтқанда олардың мынау тамақтың тек қана адалын жегенін сосын мынау таң намазын жамағатпен оқып дұғасын толтырмайынша жекпе жекке шықпаған туралы оқыдым сонда бір таң қалдым қарашы міне қарасаңыз сол заманның өзі мысалы бәрі сол мынау осы халалдің стандартына сайма сай келіп тұр ал енді сол мәселе сондықтан мың бес жүз жиырма бір мысалы қоспа бар жүзі әлі еккоды берілмеген европа еккод деген европа стандарт сол мынау тамаққа қосатын қоспаларға мынау басқа да заттар қосатын қоспаларға стандарт берілген сол стандарт бойынша олар мынау әлгі жануардан алынған өсімдіктен алынған сосын мына кімнен микробтан мынау алынған сосын мына кімнен әлгі химиядан ә ә, алынған химияда химиялық заттардан алынған сосын мынау әлгі табиғи заттардан алынған болып бөлінеді әр жағында мынау әлгі қышқылдар дейді сосын консерванттар дейді антиоксиданттар дейді сол стабилизатор эмульгатор әлгі толып жатыр енді әлгі толтырушылар толықтырушылықтар әлгі оны жөндеушілер жөндеуіштер неше түрлі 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 болып бөліне береді сонда қарасаңыз осының бәрінің жүйесі бар оның ішінде адалы бар арамы бар оның ішінде күмәндісі бар сондықтан бұған жеңіл желпі қарауға болмайды негізінен мысалы мынау діни жүйе қазір өте түсінікті жағдайда сондықтан бұл мәселеге келгенде мынау өнімдердің өзіне өте терең білім керек ы немістің ғалымы рикибик деген ә, бір ашқан а, жаңа ашылысы былай болды ол адам баласы қандай жануардың етін жесе соған ұқсайтынын дәлелдеп берді Үмі. себебі мынау днк деген бар соны жегенде ол ана қырық күн адамның тәнінде жұмыс жасайды екен қанында жүреді иә қанында жүреді сол кезде сол қандай жануардыкін доңғыздыкін жесеңіз доңғыздың сізге әлгі мінез құлқы берілуі мүмкін екен кез келген тауарды біз алған кезде халал харам екенін қалай ажыратамыз мемлекеттік те халықаралық та әлемдік стандарттары бар біз мысалы осы халал жасайтын орган ретінде малайзияның он екі стандартын мынау михи альянс жүйесінің сегіз стандартын басқа да мынау смит жүйесінің икрик жүйесінің мына евразиялық стандарттау жүйесінің стандарттарын пайдалана отырып қазір өте терең жүйеде кіргізетіндей болдық ал енді ол оған оның сертификаты бар ма бірінші енді бар мәселе келген мынаның сертификаты бар ма сыртында маркировкасы бар ма соған қарап бірінші мынау логотип ол мемлекет бойынша мынау ә, менюс жүйесінде бекітілген ә, кәдімгі лого бүгінгі таңда бізде мынау патент алмай қоюға болмайды енді кейбіреулер кейде қателесіп қалуы мүмкін бірақ ол түбі жамандыққа апаратын нәрсені сақ болған дұрыс ал енді негізгі мәселесінде сертификаты бар ма ол біздің реестр тіркелген ба ол ешқандай қиындығы жоқ сыртында телефондары бар кімдері бар біздің халял комитет қазір енді белгілі расында да маған байқап отырамын кейде жан жақт кейде бір түнгі сағат он бір он екіде шығатын кездері де бар кісілердң сондай мынау халалді ғана жеп үйренген адамдар бар ал енді біз мына фейсбуктен де бізге сауалдар түсіп жатыр екен мен бір сауалды оқып көрейін мына ә, қазір халал ә, сулар да пайда болды халқымыз ағын судың арамы жоқ деп жатады ендеше халал стандарттарды да кез келген жерге жапсыра берудің керегі дейді суға сертификат беру үшін әлгі фих жүйесінің әлгі акаде... фих академиясы қандай өнімдер сертификаттауға жататын болғанын шығарып қойған соның ішінде су және алкогольсіз ішімдіктерді халал сертификаттау керек деп жазылған ғым. енді ол стандарттардың ішіне де кіргізілген қай стандартты алып қарасаңыз қандай өнімдер сертификаттау ішінде су мен әлгі алкогольсіз ішімдіктер жатады ал енді су өнімдерін алып қарайық су өзі информация ә, жинап тұратын орын оның бір ғана ә, бө, бөлімшесінде бөлім мынкім бойынша не дейді 440 жүз информация алады ал енді мынау ұтыстың сыртына не деп жазып қойсаң сол информацияны су қабылдап алады ол ғылыми тұрғыда дәлелденген нәрсе сонда мынаның сыртына қазір мысалы бізден енді кейбір сулардың сыртында қарасаңыз ана бұтқа табынушылардың белгілері судың мысалы информация қабылдау мәселесі бар сосын суларды кейде ароматизаторлар қосады түрлі бір дәмдеуіштер қосады анау қосады кейде бір өзінше бір, бір әртүрлі кімдер жасалады олардың бәрінің құрамы халал ма адал ма әлгі кім бойынша әлгі күмәнді халал харам стандарты бойынша дұрыс өте ме мә? осы мәселені дұрыс көңіл аудару керек сондықтаноны білмегеннен кейін ол сіз ағын суды барып бұлақты ол ешқандай сертификац іше беріңіз ал бірақ кешіріңіз мынау сүрелерге қоятын ана заводтарда шығатын сулар қалай істеліп жатыр тексеру керек ол қандай информация оған кіргізіліп жатыр біздің мына тауар өндірушілер, ғын. өндірушілер ө, бүгінде осы халал тауарды өндіруге қаншалықты ынталы менеджмент жүйесіне келсеңіз мына ең бірінші сол сегіз, сегіз принциптің біріншісі мынау әлгі тұтынушыға көңіл аудару тұтынушының сұранысын орындау тұтынушы бар завод бар тұтынушы жоқ завод жоқ дейді мысалы көрдіңіз ба сонда бүгін тұтынушы пайда болды бүгін енді мен енді өзім есеп шығарған жоқпын бірақ бүгінгі мынау әртүрлі министрліктердің сосын мынау телерадио ә, жүйелердің беруі бойынша отыз отыз бес нарық халал деп отыр маған кейбіреулер кейде бір экономистер келіп менімен ә, дауласып кетеді одан көп қазір ә, қы, мен айтамын мен онл есепт жасаған жоқпын ондай жасайтын менің әлі күшім жоқ ал енді ондай жағдай арасында болып жатса мен қуаныштымын ондай көп па көп болсын hmm. сен өз есебіңді шығар маған бер мен сосын оны анализдеп көрейін де сосын сіздің сөзіңізді осы осы, осы кісінің есептеуі бойынша осынша болыпты деп айтайын осы жаңа өзіңіз айтып отырғандай жалпы қазір халал такси халал мейрамхана халал банк деген қай жерде болса да көп қолданатын сияқты менің ойымша осының бәрі түгел қала деп ойлайсыз ба мәселе мынада ғой мәселе халал такси деген енді ол адал деп жазып жүр ол үлкен жақсы қуаныштымын москваның мына москоу халял экспо деген кімде барғанымда халал такси деген мынау рекламалар көп тұр екен бүйтіп баннерлер тұр екен сосын әдейі барып сол таксистен сұрадым сенің басқа таксиден қандай айырмашылығың бар ол айтты біріншіден деді көп мұсылмандар пайда болды олар енді көбі мысалы өзінің әйелдерін мысалы бір жаққа бір жеке жіберейін десе мысалы таксисттердің ішінде арақ ішеді шылым тартады анекдот айтады ыңғайсыз жағдайлар бар мен машинаның ішін таза ұстаймын діни этиканы ұстауға тырысамын сондықтан менің маған сұраныс бар мен расында да осы таптым осы жерде мысалы өзі де маған міне өзінің әйелін де маған сеніп мысалы бір жаққа аэропортқа бір жаққа барып тұстауға сене басқа кім алады біраз жағдайлар расында қарап отырсаңыз көп мысалы өзінің дін жолын ұстағысы келген адамдарға расында да халаләс өте пайдалы ал енді тwitteрден тағы бір сауалды оқып көрейін қазір халал шаштараз халал шеберханалар да бар қалаы стандартқа жататын тауар түрлері мен қызмет көрсету түрлері қандай дейді халял стандарты бүкіл жүйе жүйесімен және тіпті мынау исо э, әлгі хас ә, ә, жүйесімен бәрімен жасалған соның ішінде мынау халалдің тамақ мен басқа қызмет көрсету жүйесі бар соның өзінде мынау әлгі тексерілетін әлгі нүктелері бар сол тексерілетін нүктенің бес нүкте осы халял кімге қызмет көрсету орындарына берілген сол реестрге кіретін өнімдер халал ә, сертификат алуына правасы бар оған енді ол барлық жүйесін халал қылып жатса соған лайықты қылып сол жерде ішетін кафе ә, ә, бі бір буфеттері болса бәрін адал тамақ қана сатып жатса оның ішінде бәрін барлық жағдайға стандартқа мынау ә, имандылықтың этикасына бәрін келтіріп жатса кметіп жатсы неге бермеске оны оның ешқандай ағаттығын көріп отқан жоқпын бұл халаял деген бұрын біздің өміріміздің бәрі салтымыз халал болды адал болды одан кейін барып арам біраз кірді халал деген өмір сүру салты оны бөліп бірінен бірін, бірін бөлуге болмайды сондықтан әрбір істе тіпті мен сөзімді да адал сөйлеуім керек сөз сөйлеудің өзінде де да адалдық болу керек мысалы кейбір кездер тамада деп күліп жатады а не күледін жуырда бір тойға бардым бәрі ә арақ сарапсыз қандай ә жақсы а бірақ тамаданың аузынан ақ кіріп көкейі шығып небір боғауызды үлкен кісілердің сөзіне қарамастан небір әдепсіз сөздерді үлкен кісілермен өзінше қылжақтаймын деп әлгі небір харам сөздер небір кімдер айтылып жатыр а соны не тәрбие алып жатыр жерден бұл той деген бір жағынан тәрбие болу керек қой ұрпаққа тәрбиесі болу керек ол тамада болған адам осы мынау қазақтың салт дәстүрін адал днеі соған қосылып бәріміз күліп отырамыз ғой соны тыңдаймыз күлемізбірақ окүнғой ештеңе айтпаймыз жоқ оның бәрі күнәес өйткні біздің енді енді сіз сөзіңіз аузыңызда мен де бір қосылып кеткім келіп отыр осы жерде осы бірнеше қай тойға барсақ та біздің апаларымыз бен аталарымызды кекету сол сол апаларымыз бен аталарымыздың дауысын салу қазір модаға айналып кеткен сияқты бір сөзбен айтқанда осыған сіз қалай қарайсыз жалпы бұл өт харам ұның өзі харамға жатады дүниені біз қашан қоюға болады оған қалай қарайсыз өте дұрыс емес мынау үлкен кісілерді қадірлеу қастерлеу үлкен сыйлаған елдеро бұл тоқтату керек ал кейбір кезде тіпті біздің үлкендерді ойынға айналдырғылаы келеді ол ұят емес сондықтан оған сондай сый құрметпен сондай жүрегін қобалжып әкеңнің көңілін қалдырмауды елбасының көңілін қалдырмауды дін басының көңілін қалдырмауды ойлау керек адамдар ол ұят болады дұрыс екен халал стандарт ислам шартымен тауар тазалығынан бұрын тауарды өткізудің амалы болып бара жатқан сияқты деген ө, бір ой келеді оған қалай қарайсыз оның ешқандай ағаттығы жоқ әр адам мысалы ойлайды міне бүгінгі таңда адамдар ойлай бастайды мысалы мынау өзі мынау кімнің нарықтың өзінің заңы солай заңында бірінші адам мынау тұтынушыға қоңлаудару. аудару тұтынушы нені сұраса соны тұтынушы бар менің кәсіпорным бар тұсынушы жоқ кәсіпорным жоқ тұтынушы әр уақытта дұрыс ол не айтты соны жасау керек ал енді бүгін тұтынушы пайда болды халәл ғана сұрайтын адалын бер адал, дейді маған адал әлгі кіметілмеген шошқаның ештемесі қосылмаған улар қосылмаған тамақ бер дейді бәрін қорға дейді ал енді сол сөйтіп тұр сондықтан оны бүгінгі таңда беру керек денсаулыққа зияны болмаса себебі бірінші мәселе көрдіңіз ба сендер тамақтың адалын тазасын жеңдер деп отыр бізге мысалы сол адал тамақтың адал тазасы дегеніңіз анау денсаулыққа залал әкелетін өнімдер бұм. міне отырған мысалы неше түрлі теріден жасалған мысалы өнімдер аяқ киіміміз мысалы доңыздың терісінен істелгенде біз үшін біздің стандарт бойынша доңыздыңбәр бәрі тіпті сыртындағы терісі әлгі мынау жүніне дейін харам дейді оны мысалы пайдалануға болмайды ал енді жуырда бір кәсіпорынды қа тексеріп ә, ә, кіметіп жатқан кезде анау торттардың бүйтіп бетіне жағатын мынандай кисточкасы бар екен сол қытайдан алынған екен әлгінің құрамын тексерсең доңыздікі болып шықты түс тазалағыштардың да өзі мысалы шошқаның жүнінен болып қалуы мүмкін сондықтан осыған терең қарауымыз керек бұл адалдау керек оған күлкі қылатын анау қалай болып қалады мынау болып қалады иә әр нәрсенің бұл адал ма арам ба қанша деген арам біздің бойымызда тұрса біздің дұға тілегіміздің қабыл болуы басымызға күн туса бәріміз де дұға жасаймыз сұраймыз mm -hmm. сол дұға қабыл болсын сенің жегенің ішкен киген нәпақаң адал болу керек дейді соғаадал өріміз... өмір сүреміз десек астана қаласында да осы халалдың үлкен орталығы енді бар ғой қазір бірақ жаңа өзіңіз айтып отырған мәскеуден де басқа да осы көрші мемлекеттердің бәрінен бір жинап ма, жылына ма жоқ әлде әр жылдары ма үлкен бір жиын өткізіп тұрған да дұрыс шығар өткізіп тұрамыз алдыңғы жылы үлкен жиналыс өткіздік осы жерде бүкіл мына мәскеуден минскіден мынау жан жақтан ағылып келді осы жерде үлкен жиналыс өтілді олар сосын ақыры оны оқу бітіріп оқып оқып осы жерде диплом алып кетті сондықтан мына кімдер болып тұрады мысалы мынау шын мәніне келген кезде бұл халал қазір расында да жақсы дамы жатыр дамиды шындап келн себебі сұраныс бар сондықтан халық бұған жақсы көңіл аударса оған кіметсе дұрыс болады ұрпағымыздың болашағы үшін ғы. шын мәніне келгенде біз енді бүгін өзіміздің бұрынғы мәдениетімізге тілімізге ұлтымыздың барлық бұрынғы нәрлі дүниесіне келіп жатсақ ұлтымыздың бәрі адалдық туралы айтып кетті ғой мысалы ана кімді әлгі ә, абай атамыздың сөзі бар ғой ақыл мен жан мен өзім тән менікі мені, мені мен менікінің мағынасы екі мен өлмекке тағдыр жоқ әуел бастан менікі өлсе өлсін оған бекі шырақтар ынталарың менікінде тән құмарын іздейсің күні түнде әділеттік адалдық махаббатпен үй жолдасың қабірден әрі өткенде деп сондықтан бәрімізге адал мәселе бұл терең мәселе бізді көріп отырған көрермендердің ішінде де күмәнмен қарайтын адамдар болуы мүмкін осы қалалға. мәселе әр нәрсеге күмәнданып қараған мен еш жаман деп есептемеймін тіпті сіз адал тамақтың өзіне күмәнданып сақтансаңыз ол өте дұрыс болады себебі ол қалай болды бұл тамақ қалай жасалып жатыр қандай болды екен расында да қалай екен деп сіздің тақуалық жолға жетуіңіз үшін тіпті адалдың өзінен де күмәндануыңыз керек деген ғұламалардың сөздері бар сондықтан мен оны еш жаман деп есептемеймін бірақ енді асыра сілтеушілікпен сол халалға еліміздің мынау мәдениетіне салт дәстүріне қарсы шығып сөз сөйлеу ол оның түп тамырына балта шабу болады одан сақтану керек адалдың расында тек қана дін деп қана қарамай оның ғылым екенін оның нарық екенін экономика екеніне көңіл аударғандарыңызға мен өзім халал жүйесінің негізін қалаған осы жердегі адам ретінде пайдадан басқа залал болмас деп ойлаймын құрметті көрермендер бүгін бізде қонақта болған марат ағыбайұлы сәсенбаев болды келесі бағдарламада кездескенше сау саламат болыңыздар